Бөлімшеге онлайн түрде жазылу үшін ең алдымен Тұрғын үй құрылыс жинақ банкісінің ресми сайтына өтіп, бастапқы бетте «Бөлімшеге онлайн түрде жазылу» батырмасын басасыз. Содан кейін арнайы форманы толтыру керек. Өз филиалыңызды таңдайсыз, бөлімшеңізді таңдап аласыз, банкке хабарласу мақсатын таңдап, операция түрін таңдайсыз. Өз ЖСН номеріңізді енгізесіз. Ұялы телефон номерін енгізгеннен кейін жазылу мерзімі мен уақытын таңдап, суреттегі символдарды енгізесіз. Содан кейін «Жазылу» батырмасын басасыз. Банк тарапынан броньды растайтын хабарламаны күту керек.